Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Түркістан облысының жаңалықтарымен студияда Жомарт Бегімбет, Сурдодырмаш сайтын әріптесі Мира Төленқызы. Алдымен аңдатпа. Мақтарал ауданының тұрғындар үшін қуанышты жаңалық. 28 отбасыға жаңа ықшам ауданнан баспана салынатын болды. Әзірленген бағдарлама бойынша 19 отбасы 8,5 миллион теңге көлемінде қаржыға қол жеткізеді. Түркістандағы қоғамдық көліктер ораза айттың алғашқы күнінде жолаушыларды діттеген жеріне тегін жеткізбек. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Мамин кезекті рет Түркістан облысына Мақтарал ауданына іссапармен келді. Премьер-министр сапарында зақымдалған тұрғын үйлерді қалпына келтіру жұмыстарымен танысты. Бүгінгі таңда Фердауси Өргебас ауылдарында тұрғындар баспаналарын қайта салуға кіріскен. Ол үшін тұрғындарға мемлекет тарапынан өтемақы төлене бастады. Әзірленген бағдарлама бойынша әр отбасы үшін 3 ірі траншпен 17 миллион теңге көлемінде өтемақы төленбек. Бүгінгі күні бұл жалпы соманың 50% құрап отыр. Сонымен қатар аудан әкімдігі зақымдалған тұрғын үйлерді есептеу және тұрғындарға өтемақы алу үшін кезек құжаттарды жинау бойынша көмек көрсету жұмыстарын жалғастыруда. Үкімет басшысы бұл бағыттағы шараларды дер кезінде қолға алып, президент тапсырмасы бойынша әрбір тұрғынның өтінішін қанағаттандыруды тапсырды. Бұл кісілер айтқан жаңа ақшасын беріп жолға келістік. 50% береміз. 50% берді ғой, иә. Аудың жағдайы бүгінгі өте жақсы. Біздің берген ұсынысты өзіңіз қолдадыңыз. Бұл жерде бұл 17 миллионмен біздің ауылдың тұрғындары өте екі үлкен мәселені шешті. Біріншісі тұрғын үй Асқар Жапаевич. Екіншісі бүгінгі болатқан жағдай бәрі школда мектепте жатқан жоқ. Күніне келіп 200 үйде 5 адамнан 1000 адам уже жұмыс істеп жатыр. Өздері өз күшімен бұзып жатыр, өздері сойылып жатыр. Өздері жұмыс істеп жатыр, иә? Өздері. Енді айтып отырмын ғой, мысалы біз қазір 1,9 мектепте жатыр. Азанда бәрі келеді, бәрі жұмыс істейді. Енді қазір мына су мәселесі свет шешілсе, ол жерде өзіміз тапшан ғой. Әркім өзінің ауласында жұмыс істейді. Болады ғой, прокурорға ақша бөлінеді. Ол бөлінді. Ақша түсіп жатыр. Жаңағы жолда, оның бәріне бізде ақша бар. Екі поселкында орнына келтіреміз. Енді бұл кісілер оны бәрі жиналған кезде біз айттық, наш интерес бұл поселк қайтадан тұру керек оны. Сондықтан бұл кісілер айтты, егер де бір кісі бұл жерде каким-то образом үйін салмаса, біз өзіміз салып береміз. Солай жүр. Коллективный ответственность. Дұрыс, дұрыс. Біз сол үшін жаңа бардық, 50% беріп отырмыз. Осы бөлге басында 1,5 мың адам тұрады, 240 үй бар. Сол жаңадан салынып жатқан мектеп аудан бар ғой, микрорайон. Сол жерден сол 10 отбасыға мына оразаның кезінде алланың разылығы үшін сол жерден 10 үй берсеңіздер. Мақтарал ауданында үкімет басшысы тұрғындармен кездесулер өткізіп, Нұрлы жол және Өргебас ауылындағы тұрғындардың қираған үйлерін қалпына келтіру жұмыстарының барысымен танысты. Сондай-ақ Мырзакент ауылында су тасқыны салдарынан зардап шеккен Жеңіс, Жаңа Тұрмыс, Достық елді мекендерінен 500 отбасыға арналған жаңа шағын ауданның құрылысымен танысты. Айта кетейік, елбасының тапсырмасымен Тұңғыш президент қоры және Нұр Отан партиясы құрған Біргеміз қоры да Мырзакент елді мекенінде 20 үй тұрғызып бермек. Ол үшін 340 миллион теңге бағыттаған. Осылайша топан су астында қалған Достық ауыл тұрғындарының баспана мәселесі толықтай шешілгелі тұр. Мұндағы жұмыс сапасы партиялық бақылауда болады. Айта кетейік, мұнда 10 күн ішінде қарқынды құрылыс жұмыстары бастау алған. 1500 орындық білім ұясы мен 280 орындық балабақшаның құрылысы да жүргізілмек. Бұдан бөлек инфрақұрылымдық қажеттер, яғни жол, су, газ құбырлары тартылып, сәулеті келіскен шағын ауданға айналмақ. Естеріңізге сала кетейік, Өзбекстандағы су бөгетінің жарылуы салдарынан жоғарыда аталған 5 ауылда 1000-ға жуық үй бұзылып, 8000 гектар жерге егістік алқапты су шайып кеткен болатын. Құрылыс нысандары мынау су тасқынына байланысты осы жерде құрылыс нысандарын берген, осы жерде құрылыс жасап жатырмыз. Ешқандай материалдан задержка болып жатқан жоқ. Техникалар барлығы жеткілікті. 50 шақты адам жұмыс істеп жатыр қазіргі таңда. Сапасына, барлығына осы жерде технозорлар да қарап жүр ол нәрсеге. 20-шы июньде болды, соған дейін бітіреміз деген ниеттеміз. Біздер өзіміз 10 үй алдық, 10 үйді салып беріп жатырмыз. Нұр Отанның жаңағы елбасымыздың Нұр Отанның қолдау қорымен ешқандай мәселе жоқ. Жаңағы мәселеміз сол табиғи, ол жаңағы жаңбыр жауып техникалар сәл жүруіне кедергі болды. Мына жерде құрылыс алаңында 8 үй алғанбыз. Құрылысты 10 күні бастағанбыз, 10 май күні.
бүгінгі күнге құрылыстың бәрі жақсы жүріп жатыр, ешқандай проблема жоқ. Техникамыз, адам саны барлығы жеткілікті, материалдары кеп атыр, строительный материалдар. Пока бәрі жақсы, нормально. Айтылған мерзімге бәрін орындаймыз деп ойлаймын. Мына құрылыс жұмыстарын бастағанымызға 10 күндей уақыт болды. Материал толығымен жетеді, келіп жатыр. Осы қоластымызда 50 шақтардың бір істейді. Оның ішінде 20 адам жаңағы осы жергілікті адамдар. Осы 20-шы июльге дейін осы құрылыс жұмыстарын бітірсек пе деген ойымыз бар. Шымкент қаласынан келіп жатыр. Және жергілікті осы нелерден аламыз, магазиндерден. Отандық өнім. Бұл аптада Мақтарал ауданының тұрғындары үшін күтпеген қуанышты жаңалық орын алды. Бұған дейін балабақша, монша мен апатты жағдайдағы жатақханада тұрып келген 28 отбасыға жаңа ықшам ауданнан баспана салынатын болды. Бұл туралы премьер-министр Асқар Мамин мәлімдеген болатын. Бос тұрған ғимараттарды еш құжатсыз пана қылып келген жандар енді жаңа баспанаға ие болады. Олардың барлығы су басқан ауылдардың тұрғыны. Баспана тауқыметін тартқан отбасылардың айтар алғысы шексіз. Мен жалғызбастан айедім, үш перзентіммен осы етажда 6 жылдан бер тұрамын. Мұны ауылымызға төтенше жағдай аяқ астынан келді. Апат айтып келмейді екен ғой. Көшеде қалып, жылап, еңіреп, көштік жан жаққа. Ол жерден жиіп алып 119 мектепке апарды бізді. Сол жерде халқымыз, мына 18 миллион халқыма мен рахметімді айтам. Үш мезгіл ыстық тамағымызды іштік, киімімізді кидік, киімсіз қашқанбыз. Балаларымыз түрсімен қашқан, бәріне жеткізді. Халқыма рахмет менің. Сосын мына өкімет басшымыз енді келіп үй береді деп айтып отыр. Мен өмірімде алмаймын, алам деп ойламаппын. Мен сондай бітіп отырмын қазірде. Мен тоқып тұрмын. Дүшпанның анасымын ойламаппын. Мен нерде тұра беремін өмір бақи деп ойлаған негізі. Қазір осы сөз естіп, жақсы жаңалықты естіп, ораза айында мына президентіміз де жақсылық қылып отыр екен, елбасылар да жақсылық қылып отыр екен. Бәріне мен көп-көп рахмет айтамын, халқыма да көп-көп рахмет айтамын. Осы 28 отбасы үйсіз жүрген біз, мына осы кісілердің бәріне үй береді деген соң, бәрінің қуанышын бірдей көріп тұрмын, шынымды айтсам. Үш балалы ана болған соң жалғыз ана сүйреліп қайда барады бір өзі? Үкімет болмаса, ел қолдамаса, қарапайым халық қолдамаса, кім көмектеседі бізге? Осы кісілердің бәріне ораза айында шын жүректен жақсылығым, Алланың ризашылығын тілеймін. Алла разы болсын, халқыма, қазағыма, елбасыма, президентіме рахмет айтамын. Ойламаған жерден үйлі болып тұрмын. Мен үлкен үйді мен бір өзім қалай саламын жалғыз бастаны. Бала шағам бір екі теңгесі неге жетеді? Мен өкімет болмаса, халқымыз болмаса бітпейтін еді ғой ол үй. Дұрыс па? Мен қуаныштымын қазір, толқып тұрмын. Білмеймін, сенер сенбесімді білмей қазір. Менің есімім Қанайып Жарқынбек, осы өрге бас тұрғынымыз. Өздеріңіз білетін, мына біздің ауылға, осы Мақтарал ауданына өте ауыр жағдай болды. Бұл ауыр жағдайды Қазақстан елімен бірге бәрін жеңіп өттік. Өйткені өздеріңіз көріп тұрған мына агороттың бәрінде су жоқ. Дезинфекция жұмыстарын бәрі жасалды. Мемлекет тарапынан келетін болсақ барлық қолдаулар болып жатыр. 18 миллион қазақ халқына рахмет айтамыз. Бәрінен көмек жәрдем келді, барлық нәрсе жеткілікті. Бұл жерде ең басты айтылатын мәселе Қазақстанның тарихында тұңғыш рет болып отқан нәрсе, біздің осы Өргебасы ауылында жаңа мектеп бар, мешіт бар, соның бәріне қарамай осы 244 үй тұрғын осы жерде қалатын болып солай шешілді. Оған біз мемлекеттен ақша қаржылай сұрадық. Өзіміз соғамыз, өзіміз саламыз деп қаржылай. Соған мемлекет бізге қолдау көрсетті. Әр үйге 17 миллионнан берілді. Қазір 8,5 миллионның бәрінің шөтін ақша түсіп атыр. Бірақ біз бұл жерде ең басты мәселе, біз үй мәселесін, үй жұмыс мәселесін шештік. 200 үйде, әр үйде 5 адамнан болғанда 1000 адам қазір жұмыс жасап атыр. Оның бәрі мектепте жатқан жоқ. Азанда келеді, кешке шейін өздері мынаның бәрін көріп отырсыздар. Осының бәрі адамның өздері қолымен бұзып жатыр, өздері қолымен салып жатыр. Сол үшін бұл жерде ең бастысы екі мәселе шешілді. Тұрғын үй, жұмыс мәселесі шешілді. Екі мәселе шешілді. Ал енді одан бері келетін болсақ, жаңа өкімет басшысы келіп, осы жердегі мән жағдайдың бәрін көріп кетті.
бұл да тарихты болмаған нәрсе, оны айта кету керек. Асқар Ұзақбаевич екі аптада осы Мақтарал өңіріне именно өрге басқа екінші рет келіп отыр. Бұл тарихты болмаған нәрсе, ол кісіге үлкен алғысымызды айтамыз Мақтарал ауданынан. Тағы айта кететін нәрсе, бұл жерде халықтың бүкіл жағдайын бәрі жасал. Су үй басты, бәріне мектепке туысқандардың үйіне болды. Ешкім көшеде қалған жоқ, ешкім тамақсыз қалған жоқ, бәріне қазіргі шейін әлі жәрдем беріліп отыр. Сол үшін біз елдің атынан үкіметке үлкен рахметімізді айтамыз. Өмірзақ Естаевичке рахмет айтамыз. Барлық мәселенің бәрі шешіліп отыр. Бұл жерде енді бірінші халықтың атынан айтайын, бірінші бас кезінде бұл жерде ең ауыр мәселе болған мәселе психологический. Бұл қалай болады, не болады, бұл су қашан кетеді, тұрмыс үй қашан салынады. Сол мәселе өте қиын болды, жұрттың бәрі паникада болды, бірақ ол мәселе түгелінен шешілді. Кеше әр адамның шотына 8,5 миллион ақша түскеннен кейін бәрінің көңілі, халықтың көңілі көтеріңкі. Сол үшін бірінші 42-ке шейін біз бұл жерде барлық үйді бітіруге әрекет жасаймыз. Адамдар бірінші 42-ке шейін жұмыс істейді. Сонымен сентябр, октябрьде уже оның бәрі қасымыздағы ауылдарға мақта терімге жұмысқа. То есть барлық адам жұмысымен қамтамасыз етілді. Сол үшін үкіметке айтатын алғысымыз шексіз. Асқар Ұзақбаевич келген кезде осы жерде бізде мына жерде общежитие бар, бар аяғы союздан келатқан. Сол жерде өте төмен 10 отбасы бар. Әр отбасында 4-5 бала шағасы бар. Олар 18-20 квадрат жерде тұрған. Оны облыстың зам әкімі Құсман Қайыртайыш барып өз көрген. Бірақ сол мәселені мен жаңа көтердім. Сол адамдарға үй берілсе деп. Ондай бұл жерде банияда тұрған, общежитияда тұрған 28 отбасы бар. Мен қазір соны естіп отырмын. Үкімет басшысы соған бәріне жаңадан салынып жатқан микрорайонның әр үйге бір-бір үй берілетін болды. Бұл енді өмірде болмаған тірлік. Бұл енді бұл елдің айтатын алғысы, мына оразаның кезінде, Рамазан айында бұдан артық сауап тірлік, бұдан артық тірлік жоқ біздің Мақтарал еліне. Сол үшін біздің айтатынымыз өте үлкен рахмет. Асқар Ұзақбаевичке өте рахмет. Екі рет келіп отыр екі аптада. Мына айтылған мәселені конкретно, оперативно шешіп кетті. Біз айтатын алғысымыз үлкен. Біз Құда қаласа бірінші 42-ке шейін осы үйдің бәрін бітіріп, осы жерде Асқар Ұзақбаевичті күтеміз. Рахмет сіздерге. 200 үйде, әр үйде кемінде 5 адамнан жұмыс жасап отыр. Сол үшін оның бәрі елдің өзі, халықтың бәрі өзі істеп отыр. Мен Көбейіп Ерлан Құралбекұлымын. Мына осы 2013-тен бері осы жерде тұрамын. 8 жыл болды осы этажкеде тұрып жатқанымызға. Бұл ондай жағдай болады деп ешкім ойлаған жоқ. Мына жаңа естіп жатырмыз, үй беріледі деп. Үкіметке көп рахмет. 4 балам бар. Көп-көп рахмет соны. Алла разы болсын ораза күнінде осы елбасына, осы бізге қызмет етіп әйтеуір жәрдем беріп жатқан ағаларымызға рахмет көп-көп. Ауылдастарыма. Апат болғаннан кейін барар жеріміз болмай қалды. Содан соң мынау Жетісай ауданы 119 мектепте жатып жатырмыз сол жерде. Қай жерге баратынымызды білмей дау болып жүрген едік. Мынау Құдай қаласа мынау үкіметтің беріп жатқан үйі үлкен бізге көмек. Осы үшін ырзашылығымызды білдіреміз енді. Мен Әлімбек Нұрғали Үсенұлы 2013 жылдан бері осы общежитиеде тұрамын. 6 бала шағам, 8 отбасымыз, отбасында 8 жанбыз. Кешегі мынау табиғи апатқа байланысты, енді оны ешкімді де кінәлай алмаймыз. Табиғи апат келді, бәріміз далада қалдық. Енді қазір біз енді бас сауғалап Жетісай ауданы 119 мектепте жатырмыз қазір. Жаңа естік әйтеуір осы мына елбасына, Нұр Отанға рахмет. Осы мына Мырзакент қалашығынан үй бөлінеді, үй беріледі дегеніне естіп қуанып отырмыз сөздің ашығы. Осында атсалысып жүрген азаматтар бар ауылда, жеке кәсіпкерлер бар. Осы ауылда туып өсіп өніп кеткен депутат кісілер бар. Соларға рахмет. Біз көшкеннен кейін 119 мектеп паналадық. Енді қазір енді сөздің ашығы керек. Ол жерде де біреудің жайы болады, біреудің жайы болмайды. Енді жаңында жеке бір неге шығамыз ба деген, квартираға шығамыз ба деген үміт бар еді.
енді қазір енді сөздің ашығым нерге келіп үй береді дегеннен кейін қуанып сөйтіп тұрмыз енді кішкене толғып деген сияқты мына елбасына рахмет бұл жерде жүрген қанаев жарқынбек ағамызға рахмет осы ауылым деп елім деп халқым деп жүгіріп жүр қызметін жасап қазақстан еліне тыныштық тілейміз дендері сау болсын мындай бәлекет бәлежаладан аулақ болсын осы халқыма рахмет бәрінен бұрын менің аты жөнім серғазы байған мен осы жерден 2013 жылы бері тұрамын мына кеше су басып үйіміз неде қалғанда рахмет мына елбасына үлкен нелерімізге үй берді соған қуанып тұрмыз міне не деймін рахмет бала шағамызбен неге қалып кетеміз деп жоқ жәрдем берді сол үшін елбасына шүкеевке сол осы жәрдем берген адамдарға мың рахмет алғысымды айтамын осылайша ауыл халқы қайта тіршілігін бастады фердаусиде тасқын судың зардабынан қираған үйлер мен қоқыстарды тазарту жұмыстары жүргізіліп жатыр аталған жұмыстарды келес ауданының әкімдігіне қарасты келес қызмет мемлекеттік коммуналдық мекемесі атқаруда жалпы 14 көшені тазалауға 30-ға жуық техника жұмылдырылған мына нұрдала көшесінде қазір бізден 2 погрузчик 4 самосвал 2 телешка жаңағы трактор телешкісімен қызмет атқарып жатыр 19 үй осы көшеде бұзылып жатыр қазір 2 ДТ-міз бар сонымен жаңағы бұзылған үйлердің бәрін бұзып жаңағы отходын шығарып тегістеп жаңағы тұрғындарға жақсы жағдай жасап беріп жатырмыз жаңағы там салуына жалпы бұл ауылда Фердауси ауылында 14 көше бар 14 көшеде енді қазір документтерін бәрін туралап заключенияларын неғып жатыр бұзылсын деген үйлерді 200-ден астам үй бұзылайын деп тұр Фердауси ауылындағы Нұрдала көшесінің тұрғыны Абдрахим Халандаровтың баспанасы тасқын судың салдарынан толығымен жарамсыз күйге түсіпті. Алты баланың әкесі төтенше жағдай кезінде мемлекет тарапынан барлық көмек көрсетіліп жатқандығын айтады. Науаи мектебіне жайғасқан жанұя күнделікті азық-түлікпен, киім-кешекпен қамтылған. Бүгінде баспанасын қайта қалпына келтіру үшін үкіметтік резервтен берілетін қаржылай көмекке құжаттарын өткізіпті. Ауыл тұрғындарының жағдайымен танысу үшін Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев 3-4 рет үкімет басшысы 2 рет ал аудан әкімдігінің қызметкерлері күнделікті келіп жатыр қиын кезеңде қазақстанның барлық қалалары облыстардан келген көмектер саны өте көп мен барша халыққа тек алғыс айтамын дейді ауыл тұрғыны Абдрахим Халандаров мұны су басып келгеннен кейін барымыз қашып кеттік келгеннен кейін келсек уже үйлер жартылай құлап қалған жартысы тұр Өзбекстандан келді жәрдемге мұны келес аудандан келді бар жерден жәрдем келді бізге енді тек стап болдық тек понедельник күні ақша түсса уже фундамент құюын бастаймыз кірпіш дайын заказ қиямыз келіп жатыр тек мұны ақша келсе болды понедельник күні құжат тапсырғанбыз жәрдем жан жағдан құдайға шүкір жетіп жатыр халықтан мынандай жәрдем келіп жатыр да біз Атырау, Ақтау, Түркістан бар жерден келіп жатыр бізге жәрдем да. Қазір қарнымыз тоқ, бар нәрсе жетеді. Тек мұны стройкада адамдар келсе бастаймыз Құдай қаласа. 6 балам бар. Қазір Науаи мектебінде жатыр. Осыларға бір юртыма бір палаткаға келсем, ана жақта да военный полигон бастайын деп жатыр да. Соларды көшіреміз деп жатыр. Су балдарына келсем болды маған. Қағаны құда қаласа болады жайлап болып жатыр енді су полный 100% кетті тек стройка қалды бізде мемлекет тарапынан жақсы нормальный келіп жатыр әкіміз де кеш келді өзіміздің әкімшілігіміз облыс әкімі 3 рет келді бізге келіп өз несіне айтты алла сабыр берсін деп 3 рет келді міне дәл мені есігімді алды үш рет келді жақсы кісі да министрлер келді келіп не жәрдем болса айтсаңыз деді міне жүр келесінің әкімі не жәрдем болса сол кісіге барамыз енді мен бүткіл қазақстан халқына өз немімді айтамын рахметімді неге дегенде бір секунд аш қалғанымыз жоқ киім дейсіз ме тамақ дейсіз ме жан жағынан келіп жатыр Атырау, Ақтау, Павлодар бар облыстан келді. Бір жылдық продукты пашты әкеліп берді. Барымыз жетеді қазір, продукты жағы жақсы. Қазақстан халқы мен
жүрсен аш қамайсан деген сөз шықты да қазір бізде. Өзбекстан жақтан су келіп, мына ауылды су басып кетті, төрт ауылында. Құдайға шүкір мына бүгінгі таңға мына суды бәрін шығарып қойып, келесі ауданның мына қызметкерлері жұмыстарын жүргізіп, рахмет, өте күшті жұмыс істеп жатыр, түні кірмен мына, пожалуйста, көрініп тұр. Жұмыстарын көріп жатсыздар, өздеріңіз қалай жұмыс істеп жатыр. Үлкен-үлкен рахметімізді, алғымыз вообще шексіз рахметімізді айтамыз. Потому что істеп жатыр мына заключение, мына Нұрдала көшесі мен Жаңа Тұрмыс көшесіне мына заключение алған адамдар бары мына тазалап шығарып жұмысты жүргізіп жатыр ғой әйтеуір. Қалғаны бары дұрыс. Мемлекет тарапынан бәрі көмектер келе жатыр. Продуктасы да келе жатыр, бәрін беріп жатыр. Мемлекетке вообще алғысымыз шексіз. Түркістан облысы Мақтарал ауданы Мырзакент кентіндегі құрылыс алаңы дезинфекцияланды. Бұл шараларда әртүрлі инфекциялық аурулардың ел ішінде таралуын болдырмау және далалы жерлерде кездесетін қансорғыш жәндіктерді жоюға бағытталып отыр. Құрылыс алаңында арнайы дайындалған дәріні шашу үшін үш маман жұмылдырылған. Айта кетейік, бұған дейін арнайы құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген қызметкерлер су басқан Фердауси және Өргебас ауылдарында залалсыздандыру жұмыстарын жүргізген болатын. Ал Түркістан қаласында Асқар Мамин жаңбырлатып суару технологиясымен енгізілуімен ауыл шаруашылығындағы ирригация жүйелерін жаңғырту және тұрғындарды ауызсумен қамтамасыз ету жұмыстарымен танысты. Сондай-ақ үкімет басшысы Түркістан қаласындағы жетекші ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірушілердің егіс алқаптарын, материалдық техникалық базасымен өнімдерін көріп, жергілікті фермерлермен кездесуде өңірдегі агроөнеркәсіп бизнесін одан әрі дамыту бойынша жоспар талқылады. Премьер-министр Түркістан қаласындағы көлік, әкімшілік, әлеуметтік және мәдени туристік инфрақұрылым нысандарын салу жұмыстарының барысында тексеріп шықты. Биылғы жылы Түркістан облысы бойынша жалпы көлемі 825 мың гектар аумаққа ауыл шаруашылығы дақылдарын өсіру жоспарланса, бүгінгі күнде өңірде 122 мың гектар картоп, көкөніс, бақша дақылдары егілген. Ал бұл өткен жылмен салыстырғанда 3-2 мың гектарға жоғары. Сонымен бірге Мақтарал ауданында орын алған су тасқыны кезінде зардап шеккен 7600 гектардан астам егістік алқаптардың шығыны өтелеме. Биылғы көктемгі дала жұмыстарына арналған жеңілдетілген бағадағы жанармай мен тыңайтқыштарға қалай қол жеткізуге осы және өзге де сауалдардың жауабы алдағы бейнематериалда. Биыл Түркістан облысы бойынша 8 мың гектар егістік жерге 40 қабат егілсе, одан 300 мың тонна өнім алу жоспарланған. Алайда коронавирус індетінің таралуына байланысты шектеу шараларына сәйкес, жергілікті және шетел нарығында да орам жапыраққа сұраныс төмендеген. Осыған байланысты алынған өнімдерін өткізуге келгенде қиындыққа тап болған шаруашылықтарға ендік жерде жеңілдетілген несие берілетін болады. Бұл туралы Түркістан облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының бөлім басшысы Әлібек Әбдіқалықұлы баяндады. Биылғы жылы өздеріңізге белгілі 8 мың гектарға ертепсетін 40 қабат дақылы егілген, одан 300 мың тоннаға жуық өнім алынды қазіргі таңда. Және оның 150 мың тоннасы ішкі нарықпен көршілес Ресей, Беларусия, Қырғызстан елдеріне сатылды. Әрине, мына пандемияның әлемде шарпыған мына пандемияның әсері бізге де өз кесірін тигізді. Мына ерте пісетін 40 қабат дақылы қазіргі таңда 10-15 теңгеге дейін арзандауына алып келді. Былайша айтқанда 40 қабатқа деген сұраныстың болмауына алып келді карантиндік шаралар. Бүгінгі таңда бұл мәселе үкімет деңгейіне дейін көтеріліп, үкімет тарапынан барлық облыстарға қажеттілігіне қарай өнім сатып алу мәселесін ұсынылған болатын тапсырма берілді. Қазіргі таңда сатып алу жұмыстары жүргізілді тұрақтандыру қорлары арқылы. Қазіргі таңда әкімдік тарапынан түрлі мына көршілес Ресейге сауда өкілдіктерімен келіссөздер жүргізілді. Үлкен сеттермен байланыс жүргізілуде.
егер оң шешім табылған жағдайда толық сатуға мүмкіндік туады. Сонымен қатар, әкімдік тарапынан бүгінгі таңда 40 қабат еккен 2577 ауыл шаруашылық тауар өндірушілерге 8000 гектарға жеңілдетілген несие бөлу жоспарлануда. Бүгінгі таңда 1,6 миллиард теңгеге үкімет резервінен өтінім сұратылған, қазіргі таңда қаралуда. Бөлінген жағдайда әрбір гектарға шамамен 200 мың теңгеден бір жыл каникулымен несие беру жоспарлануда. 40 қабат еккен, осы 40 қабат егіп зардап шеккен ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне. Толық шығындарын өтеді деп айта алмаймыз. Қазіргі баға 10-15 теңгенің арасында. Кейбір жаңадан пісіп жетілген 40 қабаттар 20 теңгеге дейін. Осы мәселен алдын алу үшін, шығынға батпау үшін, екінші өнім егуіне мүмкіншілік жасау үшін жаңағыдай үкіметтің резервінен қаржы сұратқан болатынбыз. 1,6 миллиард. Айдың соңына дейін беру жоспарлануда. Өйткені, мамыр айының соңына дейін, өйткені қазір қаржы министрлігі қарауда. Бұл туралы үкімет басшысының хаттамалық тапсырмасы да бар. Қазіргі таңда талқылау жұмыстары жүргізілуде. 40 қабат негізінен бізде Жетісай, Мақтарал, Сарағаш, Келес аудандарында негізінен осы 4 ауданда көптеп егіледі. Биыл облыс бойынша мал азықтық дақылдар көлемі 11,6 мың гектарға артып, 213 мың гектарды құрап отыр. Алайда көктемгі дала жұмыстарына ерте кірісетін Мақтарал ауданында биылғы су тасқынының салдарынан 7600 гектардан астам егістік жер зардап шеккен болатын. Ал осы жағдай салдарынан шаруаларға келген шығын көлемі 3,5 миллиард теңгеге бағаланып отыр. Қазіргі таңда ауданнан құрылған комиссия, штаб комиссиясынан төтенше жағдайлар бойынша егістік жерлердің барлығын анықтап, актілеп, бұл бойынша қажетті қаржы 3,5 миллиард теңгені құрап отыр. Әкімдік бұл шығын көлемін үкіметтік резервке жолданылды. Қазіргі таңда үкіметтен қаралып, тиісті жұмыстар жүргізілуде. Қазіргі таңда шаруалардан нақты шағымдар жоқ. Барлығы түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жұмыстар өз деңгейінде жүргізіліп жатыр. Түркістан облысының шаруалары үшін биылғы көктемгі дала жұмыстарына бағытталған жеңілдетілген бағадағы жанар жағармайдың жалпы мөлшері 37 мың тоннаны құрайды. Осы орайда диқан қауымы жанармай мен тыңайтқыштарға уақытылы қол жеткізіп жүрме. Алынған селитраның 50% мемлекет есебінен субсидиялану үшін электронды жүйеге қандай құжаттар тапсыруға жет. Бұл сауалдарға басқарма өкілінің айтқан жауаптары мынадай. Облысымызға биылғы жылы 37 мың тонна жанар жағармай бөлінді. Сәуір айынан бастап 160 теңге литрі тауар өндірушілерге босату бағасы жеткізіп беруін есептегенде. Бүгінгі күнге бөлінген 37 мың тоннаның 10 мың тоннаға жуығы ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне таратылды. Негізгі мәселе мынау карантиндік мәселеге карантинге байланысты мынау көктемгі дала жұмыстарына бөлінген жанар жағармайдың бағасы біз Түркістан облысы бізде ерте басталады ғой. Көктемгі дала жұмыстары соны есепке алып отырып ақпан айынан бастап біз 10 мың тонна, наурызға 10 мың тонна, мамырға сәуірге 10 мың тонна, мамырға 7 мың тонна белгілеген болатынбыз. Қазіргі ақпан айына бөлінген 10 мың тоннаның бағасы 194 мың теңге, сәуір айына бөлінген бағасы 184 мың теңге болып, мынау карантиндік жағдайға байланысты әлемдік мұнай бағасының түсуіне байланысты сәуір айынан бастап баға бір тоннасы 174 мың теңгеден босатылды. Сыған сәйкес ақпан наурыз айына бөлінген жанар жағармайдың қымбат болуына байланысты ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне сұраныс болмады. Ол мәселені біз есепке алып ауыл шаруашылық министрлігіне және энергетика министрлігіне арнайы хатпен бізде алынбаған 20 мың тоннаның көлемін жолданылды. Қазіргі таңда қосымша үкімет тарапынан
15800 тонна сәуір айының бағасымен қосымша жанар жағармай бөлінді. Ол дегенің барлық ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне көктемгі дала жұмыстарына бөлінген жанар жағармайдың жеткілікті болуы. Бүгінгі таңда мынау минералды тыңайтқыштардың құнын субсидиялау деген бағдарлама бар бізде, арнайы бюджеттік бағдарлама. Ол бағдарламаға 3.7 миллиард қаржы қаралған. Бүгінгі таңда 40 мың тоннадан астам ауыл шаруашылық тауар өндірушілер сатып алған минералды тыңайтқыштарға субсидия төлеу жұмыстары жүргізілуде. Жалпы алған ауыл шаруашылық тауар өндірушілер 40 мың тоннадан астам. Өзіңізге белгілі, 2018 жылдан бастап цифрлы Қазақстан кешені бағдарламасына сәйкес мемлекеттік көрсетілетін қызметтердің барлығы электронды форматқа көшірілді. 2018-ден бастап барлық мемлекеттік көрсетілетін қызметтер электронды түрде жүреді. Ол қолдау .kz деген сайт субсидиялаудың ақпараттық жүйесі деген. Ол жерде әрбір шаруашылық, ауыл шаруашылық тауар өндіруші өзінің атына тіркелген жер арқылы өтінім бере алады. Ол жерде еккен егістігін және алдағы уақытта қандай егістік егетіндігін барлық мәліметтерді көрсетеді. Биылғы жылы мына министрліктің бұйрығына сәйкес 2019 жылы сатып алынған минералды тыңайтқыштардың құнын субсидиялауға мүмкіндік бар. 2019 жылы сатып алған болса, ауыл шаруашылық тауар өндірушілер мынау субсидиялаудың ақпараттық жүйесі арқылы өтінім беріп, қажетті субсидиясын алуға мүмкіндіктері бар. Құжат рәсімдеу жағы бұл жерде ешқандай артық құжат талап етілмейді. Мысалы, ауыл шаруашылық тауар өндірушілерінің аттарына тіркелген жер телімдері, егер жер кадастр жүйесінде анық көрініп тұратын болса, мынау субсидиялаудың ақпараттық жүйесі интеграцияланған автоматты түрде көрінетін болады. Және де әрбір дақылға тыңайтқыш беру нормалары белгіленген, дақыл түрін көрсетеді және тыңайтқыш түрін жаса болды. Ауыл шаруашылық тауар өндірушілерге қажетті тыңайтқышын және субсидиялайтын сомасын көрсетіп отырады. Электронды цифрлы қолтаңбасын пайдаланып отырып өтінім тапсырады. Бұл өте оңай жүйе. Былайша айтқанда, ауыл шаруашылық тауар өндірушілерге қиыншылығын тигізеді деп ойламаймын. Бір алқаптан жылына екі өнім алу көкөніс шаруашылығын дамытудың негізі. Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеевтің бастамасымен жүзеге асырыла бастаған тың жоба аясында былтыр облыс бойынша 3 миллиард теңгеге 107 жоба іске асып, жалпы құны 39 миллиард теңгені құрайтын ауыл шаруашылық өнімдері өндірілген. Яғни күн райы шуақта саналатын өңірімізде ұсақ шаруашылықтар мен үй жайында 2-3 мәрте өнім алудың тиімділігі мол. Осы орайда табысты жоба биылда кеңінен қолға алынып отыр. Бір алқаптан 2-3 өнім алу жобасы облыстың барлық аудандарына, оның ішінде әрбір ауылдық округтерге 10 жобадан ұйымдастыру тапсырмасы берілген. Бүгінгі таңда 1587 жоба анықталып, 4200 гектарға мына ертепсетін көкөніс дақылдары егілді. Қазіргі таңда мынау осы мамырдың аяғына қарай мынау бақша дақылдары, одан бөлек мынау көкөніс дақылдары пісіп жетіліп өнім жинауға мүмкіндік бар. Биылғы жылы 118 мың гектарға мақта егу жоспарланған. Бүгінгі таңда жоспардың 86% орындалды. Өсу деңгейі өте жақсы. Қазір минералды тыңайтқыштар осы мақта дақылына көптеп алынып атыр қазіргі таңда. Негізгі мынау Жетісай өңірі, Мақтаарал, Шардара, мынау Арыста барасыңда Ордабасы аудандарында осы мақта дақылына минералды тыңайтқыштардың басым бөлігі осы мақта дақылына беріліп отыр қазіргі таңда. Биылғы жылы мынау дәнді дақылдар 110 мың гектарға жоспарланған. Қазіргі таңда 90 мың гектары егіліп 81% құрап отыр. Түркістан өңірінде дәнді дақылдарды барлық аудандар егеттеуге де болады. Негізгі мынау Төлеби, Сарағаш,
Ордабасы, Қазығұрт аудандары негізгі осы дәнді дақылдар, оның ішінде масақ дақылдар дегетін болады. Биылғы жылы көкөніс, картоп, бақша дақылдарынан жалпы 122 мың гектарға егу жоспарланған, бүгінгі таңда 95 мың гектары егіліп 78% құрап отыр. Облыстың экономикасының негізгі көрсеткіштерінің бірі мына ауыл шаруашылық саласы екенін бәрімізге белгілі. Оның ішінде қазіргі таңда мына ауыл шаруашылық өнімдерін қайта өңдеу саласы мынау кеңінен дамып келе жатыр қазіргі таңда. Мынау Қазығұрт ауданында, Сайрам ауданында мынау Сарағаш аудандарында мына қайта өңдеу салалары жұмыс жасауда қазіргі таңда. Бұл жерде мынау жеміс көкөністі өңдейтін мынау Сайрам ауданында орналасқан, одан бөлек мынау Қазығұрт ауданында орналасқан және де мынау басқа да аудандарда орналасқан кішігірім мына қайта өңдеу цехтары жұмыс жасап жатыр. Қазіргі таңда мынау жаңбырлы суғару технологиясы былтырғы жылдан бастап қолға алынған болатын. Былтырғы жылдың өзінде 161 гектарға мынау жаңбырлы суғару технологиясы орнатылды. Америкадан алдырылды бұл технология. Бұл суды 2-3 есе үнемдейтін болады. Қазіргі таңда мынау жаңбырлы суғару технологиясымен мынау биылғы жылы күздік бидай егілді, жоңышқа егілді, дәндік жүгері егілді. Мына техниканың жаңалануы жыл сайын мынау инвестициялық субсидия бағдарламасына сәйкес жыл сайын 4%-дан астам жаңаланып жатыр. Биылғы таңда мынау көктемгі дала жұмыстарына техниканың дайындық барысы 97%-ді құрап отыр. Мына көктемгі дала жұмыстары мына карантиндік жағдайға қарамастан өз деңгейінде жүргізіліп жатыр. Ол бойынша мынау мемлекет басшысының тапсырмасы да бар. Қазіргі таңда мына көктемгі дала жұмыстарына 4,5 миллиард теңге несие қарастырылған. Бүгінгі таңда 3-4 миллиарды ауыл шаруашылық тауар өндірушілерге, мыңнан астам ауыл шаруашылық тауар өндірушілерге таратылды. Несиені алудың талаптары бұл жерде 5-6%-мен беріледі жылдық. Кепілдік мүлкі міндетті түрде болуы қажет. Абай Мар, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасы. Қазақстан Республикасы энергетика министрлігінің атомдық және энергетикалық қадағалау және бақылау комитетінің Түркістан облысы бойынша аумақтық департаментіне жуырда жаңа басшы тағайындалған болатын. Халық арасында Энергонадзор аталып кеткен мекемеге президенттік жастар кадр резервінен өткен Әлімқұлов Бекжан Мұхиддинұлы жетекшілік жасауда. Осы орайда департамент басшысы өзіне тиесілі саладағы бақылау қадағалау жұмыстарының барысымен жан-жақты таныстырып өтті. Ата осындай ұзақ болғанмен халық арасына энергонадзор деп аталып кеткен. Сол совет өкіметінен бері келе жатқан дүние ғой. Негізгі міндетіміз ол еліміздегі электр энергетикасы мен атом энергиясының тұтыну саласындағы мемлекеттік саясатты іске асыру. Ол дегеніміз кез келген электр қондырғылар дегенде электр станциялары бар, электр желілері бар, сол жақта энергетикалық қондырғылар бар, жабдықтаулар бар. Солардың жай күйін, сапасын тұрақты түрде бақылау және қадағалау. Қазіргі заманда енді өздеріңізге белгілі, электр желілері, электр станциялар бәрі жекелендіріліп кетті. Ал дегенмен олар тұтынушыларға өздерінің бір қызметтерін беріп отырады. Электр энергиясының үйіне дейін жеткізіп, ақшасын алады, ай сайынғы төлемдерін алады. Оларға өздерінің құзыретіндегі қызметтерін іске асырады. Кей кезде халық арасында немесе кәсіпкерлердің арасында сол беріліп отқан электр энергиясының сапасы ойларына шықпайды. Мысалға халық арасында айтады, кешке отырып баламызбен үй жұмыс жасайын десек, сабақ істейін десек, өте
сапасы төмен болады, светіміздің дейді, соң бізге бір тексеріп берсеңіздер, қарап берсеңіздер деген бізге бір шағым келсе, сол абонентпен жеке жұмыс істеп, егер шын мәнінде бір техникалық ақау болса, соны шешуге көмектесеміз. Аудан орталықтарында біздің филиалдарымыз ондай неміз жоқ. Осы Түркістан қаласында орналасқанбыз, Түркістан облысы бойынша жауаптымыз. Қазіргі заманда енді бізде Instagram бар, Facebook бар, телефон бар. Егер шағым болса, мен ойымша кез келген адам бізді тауып алады. Техника болғасын, міндетті түрде ақау болады. Ол күндіз түні жұмыс істеп тұрады. Біз тек күндіз істеп түнде демалады деген жоқ. Және бұл қондырғылар Совет үкіметінен бері келе жатқан қондырғылар. Әрине, жыл сайын жаңартулар болып жатады, өзгерістер жасап, қосымша жаңа қондырғылар қойылып жатады. Дегенмен бізде ескі қондырғылардың саны аз емес. Және кез келген жел тұру, мысалы, жаңбыр жау, қар жау деген сияқты әр сондай бір табиғи біздің қолымыздан келмейтін, біздің контролімізге, бақылауымызға түспейтін дүниеде осындай ақаулар байқалады. Ол жерде бізге халықтың да көмегі керек. Ол жерде біздің мемлекеттік әрине органдардың да көмегі керек және энергетикалық кәсіпорындардың да көмегі керек. Өйткені мысалға халық алатта электр желілерінің астына кішкентай көшет егеді, тал егеді, ол ертең күні үлкен болып өседі, сонымен ана электр желілеріне жетіп, ертең жел тұрғанда әрине ана ағаштар құлайды, сөйтіп желілерін үзеді, сонымен нақты біреудің светі өшеді. Сонымен ол бізде неге свет өшеді деп шағымданады. Біз оны іздейміз, сосын табамыз, ағаштар өсіп кетіпті. Сосын біз ұсыныс айтамыз, ағаштарыңыз кесіңіздер. Немесе энергетикалық кәсіпорынға айтамыз. Сонда природа охрана территория деп айтады ғой. Сол орды тазартып, ұстау керек. Сол жағынан қолға алып жатырмыз. Ол жерден енді халықтан да көмек сұраймыз. Ақау көбіне табиғи осы жел тұру сондай нелерден болады, бірақ сондай қатты әсер ететін, бізге зардап шектіретін ондай ақаулар қазірге жоқ. Электр энергетика саласындағы бақылау және қадағалау жұмыстарын жүзеге асыратын департамент қарауына биыл жыл басынан бері тұтынушылардан жалпы саны 6 өтініш келіп түсе, осыған байланысты жүргізілген тексерулер қорытындысымен монополист мекемелерге қатысты 800 мың теңгеге жуық айыппұл салынған. Сондықтан департамент басшысы облыс тұрғындарының электр жарығына қатысты мәселелері бойынша шағымдары мен өтініштерін қарап, мәселенің анық-қанығын анықтауға әрдайым әзір екендіктерін айтады. Біз әр ай сайын, әр квартал сайын берген ұсыныстардың орындалу несін тексереміз ғой. Қаншалықты орындалып жатқан қазірге толыққанды орындалып жатыр десек болады. Өйткені электр саласында, мысалға бізде ең ірі энергетикалық кәсіпорын ол оңтүстік жарық транзит. Ол жақта толығымен алғанда 3000-нан астам адам жұмыс істейді. Олардың әр ауданда электр станциялары бар. Әр ауданның өзінде 100-ге жуық адам жұмыс істейді, өздерінің техникалары бар. Негізі, былай бүкіл елдің басқа электр, осындай ректермен салыстыратын болсақ, желілермен салыстыратын болсақ, біздің өңірде өте жақсы дамыған. Өздеріңізде байқайсыздар, кез келген бір үйіңізде свет өшсе, қысқа уақытта қайтып қалыпқа келтіреді. Бір 24 сағаттан ұзақ өшкен уақытта осы жылы болған жоқ. Айтқанымдай, табиғи апаттың кесірінен, немесе сонда техникалық бір ақаудың кесірінен өшіп жатады. Кез келген бір апаттан кейін, өшіруден кейін бізде тексеріс жүргіземіз. Неден өшті? Себебін анықтаймыз және ұсыныс айтамыз. Осыны сіздер қадағалаңыздар, қараңыздар, мыналарды ауыстыру керек деген секілді. Сосын бір ай уақыт береміз, бір айдың ішіне, бір айдан кейін қайтадан тексеріп, соны орындалғанын көреміз. Жалпы алғанда 49% ескірген деген есеп бар. Электр бағаналары? Электр бағаналары жоқ, барлық электр жабдық, бүкіл энергоинфраструктурасы деп айтсақ болады. Жеке компания болғандықтан олардың күн көрісі, табысы осы халықтан жиналған қаражаттан, ол дегеніміз тариф. Егер біз 100% жаңа қойғымыз келеді дейтін болсақ, міндетті түрде кәсіпкерлер айтады, онда біздің тарифімізді көтеріңіздер дейді. Ал тарифті көтеруге бәріне белгілі, бізге рұқсат
беру қиын. Өйткені халық қазіргі жағдайда артық қосымша бір жүк арту ол дұрыс емес деп есептейміз. Оның бәрі білет, түсінеді. Дегенмен бекітілген тариф бойынша жыл сайын келесі жылға, алдағы 5 жылға дегендей жоспар жасалады. Инвестиционный проект план деп аталады. Сол бойынша ай сайын тексеріп отырамыз. Жаңартулар, өзгерістер болып жатады. Енді соңғы мынау 1.5-2 айдың ішінде біздің жоспар бойынша артта қалып қойдық. Оның да басты себебі мынау болған вирусқа байланысты шектеулер мен реттеулер бойынша кішкене артта қалып келе жатырмыз. Бірақ қазір іске белсенді қосылып, оның жыл соңына дейін жетіп аламыз деп ойлаймын. Заң бойынша кез келген жарық өшкен кезде бізге 1 сағаттың ішінде телефон арқылы шұғыл хабарлама берілді. Біз ол ақпарат алып, сағат қаншада өшті, қай подстанцияда өшті, қай линиялар, әр линияның, мына жақта қарасаңыздар, өзінің аты бар. 177, 125 деген сияқты. Осы линия өшті, ол жерде қанша абонент, қанша жеке тұлға, қанша юридическое лицо деп айтамыз. Сонда жарықсыз қалған бізге есеп беріледі. Бір сағаттың ішінде егер берілмесе, біз ол кәсіпорынға іс-шара қолданамыз. Ол жердегі штраф 400 мемлекет көрсеткішінен астам болады. Сол үшін қазіргі енді бізде КИГОК болсын, оңтүстік жарық болсын, басқа да Қазақстан темір жолдарының осы біздегі филиалдары кез келген өшіріп болған кезде 1 сағаттың ішінде беріп отырады хабар. Біз сол жерден бастап оны жіті қадағалаймыз. 24 сағат түн болсын, күндіз болсын, ол кез келген уақытта бізге 1 сағаттың ішінде хабар берілу керек. Сосын 12 сағаттың ішінде бізге қағаз жүзінде жазылып беріледі. Не болды, 12 сағаттың ішінде себебін айқындайды. Мысалға өшкен кезде айтады, бізде 2 бригада шықты, ол жерде 6 адам, 2 көлік деп айтады мысалға. Біз сосын 12 сағаттың ішінде бізге толық ақпарат беріледі. Сосын біз оның ұсыныстарын қарастырамыз. Жыл басынан бері бізге 6 өтініш түскен, және 4 тексеру жүргізілген. Осы тексеру жүргізудің барысында 2 әкімшілік құқық бұзушылыққа жауапкершілікке тартылған, және 800 мыңға жоқ, 795 300 теңге айыппұл салынған. Қазіргі таңда Түркістан облысында электр жарығымен қамтылмаған бірде-бір елді мекен жоқ. Осылай деген Бекжан Мұхидинұлы, жуырда Мақтаарал ауданында орын алған су тасқынына байланысты тұрғындар қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында жергілікті жердегі 5 елді мекен электр қуатынан ажыратылғандығын айтады. Алайда төтен жағдай кезінде Мақтааралдағы жарық жүйелеріне айтарлықтай залал келмеген. Барлық аудандар толық электр желісімен, электр қуатымен қамтылған. Бізде электр қуатынсыз отыр деген ауылда жоқ. Дегенмен Мақтааралда болған жағдайға байланысты, қазір бізде 5 ауыл электр желісінен өшіріп отырмыз. Оның да себебі ертеңге ешқандай адам өміріне қауіп төндірмеу үшін. Өргебас, Жеңіс, Фирдауси, Жаңа Тұрмыс ауылдары. Сол жақ қазір өшіп тұр. Оның да себебі бәріне белгілі. Жақында болған мынау Ленгір ауданында, Қазығұртта болды, Сайрамда, сол жерде де алдын ала өшіріп, қадағалап, бақылап, кейін бәрі дұрыс екенін тексеріп, кейбір кішігірім зақымдарды дұрыстап, сосын бар қайтан берілді. Техникалық мәселе бойынша толыққанды құзыретіміз бар. Сол тұтынушының үйіндегі электр қондырғысынан бастап, сол үйге дейін жеткенге дейін бүкіл электр жүйелерін тексеруге құқымыз бар. Өзіңізге белгілі, бізде тағы электр өндіретін Шардарадағы ГЭС-іміз бар, және Кентаудағы ТЭЦ бар. Облысымыз бойынша қарайтын болсақ, және осы жылға дейін 7 баламалы энергия көздерінен қуат алатын бізде станциялар бар. Және биыл тағы 4-еуі іске қосылу жоспарланып отыр. 4-еуінің жартысы да қосылып қойды. Мысалға облысымыздың қазіргі таңда сондай средний суточный потреблениесі 500-550 мегаватт болатын болса,
соның 160-170 мегаватты қазір сол баламалы энергия көздерінен алынып отыр. Және Шардара ГЭС-тің қуаттылығы 100 мегаватт, ол да қазіргі таңда 60-70 мегаватт беріп отыр судың жағдайына байланысты. Жалпы алғанда бізде дефицит бар. Ол дефицита басқа солтүстік жақтардан электро өндіретін мекемелердікінен алып отырмыз. Елімізде толық энергия өндіретін мекемелердің жұмысы күші халқымыздың толық несін сұранысын қамтамасыз ете алатын күші бар қазір. Түркістан облыс орталығына айналды. Көптеген құрылыс нысандар жұмыс істеп жатыр қазір, алдағы уақытта қосылады да. Соған байланысты қазір ясы деген подстанса соғылып жатыр. Ол дегеніміз мынау бүкіл жаңадан соғылып жатқан объектілерге сол ясыдан таратылатын болады электр желісі. Ал әрине ол бүгін кеше ғана шешілген мәселе емес. Осы облыс орталығына айналды деген кезден бастап жұмыс істеп келе жатыр. Биыл осы келесі айда оның да құрылысы бітіп, іске берілетін болады. Халыққа да айтарымыз, кеңіздер, егер сіздерге электр үйіңіздегі электр жүйесінің, электр энергия қуатының сапасы сіздің ойыңыздан шықпайтын болса, келіңіздер бізге Түркістан облысында департаменттер үйінде отырамыз. Шағымданыңыздар, өтініш білдіріңіздер, біз тексереміз. Міндет түрде сіздерге өз құзыретімізде көмегіміз тигізетін боламыз. Абай Маров, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Рамазан айындағы игі шаралар еселеніп отыр. Түркістандағы қоғамдық көліктер ораза айттың алғашқы күнінде жолаушыларды діттеген жеріне тегін жеткізбек. Қалалық әкімдік қолдаумен жолаушы жауапкершілік шектеулі серіктестігі жасағалы отырған қайырымдылық іс карантин режиміне байланысты таңертеңнен кешке уақыттарда көрсетіледі. Яғни таңғы 7:30 мен 9:30 және кешке сағат 18:00 мен 20:00 аралығында 125 қоғамдық көлік қатынас жасайды. Жалпы мұндай қайырымдылық шара мекеме тарапынан алғаш рет қолға алынып отыр. Басшылық елдегі жағдайды ескере отыра халыққа демеу ретінде қала әкімімен келсе іске асырылу жоспарланып отырғандығын айтты. Бұл іс-шараға байланысты шығынды мекеме құрылтайшысы Тәңірбергенов Рахым Көлбайұлы толығымен өз көтермек. Мынау қазір біліп отырсыздар карантинге байланысты 18-ден бастап біздің автокөліктер азанда 2 сағат, кешке 2 сағат, түстенге 2 сағат, 4 сағат жұмыс істеп отқан жағдай бар. Халықтың ойынан шықпасақ та барынша әрекет жасап жатқан жағдайымыз бар. Айт мерекесімен бәріңізді құттықтаймын. Кеше ғана қала әкімімен мен келісімді алдым. Сол айт күні жолаушылар тасымалдайтын автокөлік 125 машина бір күнде шығатыны 50% тегін халықты алып жүреді. Оның жаңағы шығынын бәрін өз қалтамнан төлейтін болдым. Солай келісім алдым. Халыққа кішкентай болса да көңілі көтерілсін. Карантиннен кейін халықтың кішкентай көңілі көтеру үшін осындай игілік істер, сауап істер істеп жатқан жағдайымыз бар. Сол себептен келе жатқан айт мерекелеріңіз құтты болсын. Тағы да айтамын, халықтың әйтеуір қарғаштың қанатын айтсын сепкендей болса да шамалы болса да жәрдеміз тиісін деген мақсатпен сауап үшін істеп жатқан тілегіміз бар. Түркістандағы білім ошақтарында ағымдағы жөндеу жұмыстары басталып кетті. Елімізде орын алған төтенше жағдай мен қазіргі карантин режиміне байланысты мектептер жұмысын уақытша тоқтатқан болатын. Сол себепті жаз мезгілінде жүзеге асатын жөндеу жұмыстары мектеп іші бос болғандықтан уақытынан ерте іске асырылды. Жалпы облыс орталығында 40 мектеп, 108 балабақша бар. Соның ішінде жөндеу жұмыстарын қажетті деп тапқан 26 мектеп пен бір балабақшада терезе, еден ауыстыру, ішкі және сыртқы келбетін әрлеу жұмыстары жүргізілуде.
ол үшін жол картасы бойынша республикалық бюджет есебінен 4,5 миллион теңге қаржы қаралған. Қаралған қаржы мектептің ішкі әжетханаларының құрылғыларын ауыстыруға және мектеп ғимаратының қасбетін әрлеу жұмыстарына жұмсалады. Жөндеу жұмыстары тамыз айының 15-іне дейін аяқталады деп жоспарланған. Айта кетейік, жөндеу жұмыстары үшін ата-ана немесе оқушыдан қаржы жинау қарастырылмаған. Ақша сұрау жайты орын алса, жауапты маманмен, яғни экранда көрсетілген нөмірмен байланысуға болатын хабардар етеміз. Бүгінгі айтарымыз осы, әр күніміз жағымды жаңалықтарға толы болсын. Ел аман, жұртымыз сөзі сейік.